Израильде көркем гимнастикадан Халон Гран-при сайысы басталды. Халықаралық сынға 27 елден 250-ден астам спортшы барыпты. Арасында қазақстандық қыздар да өнер көрсетуде. Біздің бұрымдылар үшін Израиль Гран-при маңызысының бірі. Себебі көзге түсіп жүлделі болғандар ұлттық құрамаға ілігеді. Алда әлем және Азия чемпионаты бар. Қазақстан құрамасының атынан құрлық жарысына қатысатындардың есімі дәл осы Халон Гран-приінде анықталады. Сондықтан отандық көркем гимнастика шеберлері медальға таласып қана қоймай, бапкерлер көзіне түсуге де тырысады. Они как бы отборочные. Бұл бір жағынан іріктеу сыны, сондықтан оқу-жаттығу жиынын жақсы аяқтау үшін осы жарысқа келдік. Жаңадан ашылған көркем гимнастика спорт кешенінде жаттығу алаңдары жақсы жабдықталған. Сонымен қатар жақында осы кешенде Еуропа чемпионаты өтеді. Біздің құрама үздік спортшылар да келді. Енді олар үмітті ақтап, жеңіске жетеді деген сенімдеміз.